Ирактың солтүстігінен маза кетті. Бұл аймақта ланкестік әрекеттер мен шабуылдардан 18 адам қаза тауып, тағы 24 жарақат алды. Тусхармату қаласындағы Малғорада 2 жарылғыш құрылғы іске қосылған. Сондай-ақ Эль-Хувей жағаласында содырлар 3 отбасыны қырып салды. Қарулы ланкестер бейбіт тұрғындардың үйлеріне басып кіріп, иелерін өлтіріп, артынан ғимараттарды жарып жіберген. Ал Масул қаласының маңындағы шабуылда полиция мен оның анасы бақилық болды. Тикрит қаласында да бір тәртіп сақшысы оққа ұшты. Құқық қорғаушылар әзірге бұл шабуылдардың артында кім тұрған дөп басып айта алмай отыр. Сарапшылар Аль-Каидамен байланысты ұйымдардың қылмыстары деп пайымдайды. Қантөгістерден көп жағдайда шиіттер құрбан болды.